Армысыздар, құрметті достар. Бүгінгі хабарымызды атақты ғалым Мартин Хайдеггердің көзқарастарына арнаймыз. Мартин Хайдеггер 20 ғасырдың ең жұмбақ еңбектері, ең көп талас тудырған философтарының бірі. Оның философиялық ойлары көптеген ойшылдарға, негізінен континенттік Еуропа философтарына өлшеусіз ықпал еткені уақыт өте айқын болып отыр. 20 ғасырдың екінші жартысында оның нацизммен ымыраластығы сорақы факт ретінде кеңінен айыпталып, еңбектері біраз уақыт бойына ұмыт қалды. Хайдеггер Сартрға, сонымен қатар кейбір теологтерге де күшті ықпал етті. Олардың арасынан Карл Раннер мен Джон Маккуариді атап өтуге болады. Олар Эдвард Робинсон үшеуі Хайдеггердің еңбектерін ағылшын тіліне аударды. Хайдеггердің философиясы терең ықпал еткен ойшылдардың қатарында Жак Деррида, Мишель Фуко, Ганс-Георг Гадамер, Жак Лакан бар. Мартин Хайдеггер Германияның Баден өңіріндегі Шварцвальд ауданында діндар католиктер отбасында 1889 жылдың 26 қыркүйегінде дүниеге келді. Ол философияны Фрайбургте оқыды. Оқытушыларының бірі Эдмунд Гуссерль болды. Кейінірек Хайдеггер сол университетте, одан кейін Марбург университетінде сабақ берді. Ал 1933 жылы Фрайбург университетінің ректоры болып тағайындалды. Жоғары лауазымға тағайындалуына байланысты Хайдеггер нацистік идеологияны белсенді түрде қолдай бастады. Ол нацизмнің Германия үшін жаңа леп әкелетіне сенімді болды. Оны жаңа арай деп жариялады. 10 айдан кейін қатесін түсініп, ректорлық қызметтен бас тартты және саясаттан кетті. Ол Шварцвальдда жалғыз және қарапайым өмір кешті. Философ 1976 жылы өмірінің соңғы 30 жылында бұрынғы ұстанымы үшін қатты сынға ұшырай жүріп қайтыс болды. Хайдеггер еңбектерін өзіне тән, түсінуге өте қиын тілді жазды. Оның еңбектерінде терминдер мағыналарын жиі ауыстырады. Көбіне сөздерді ескірген мағынасында қолданды. Ол тіпті құрамы күрделі және жаңа сөздерді жасады. Хайдеггер заманауи арнайы терминдерді өте кең және жалпы мағынада қолданды. Сөздерді ойнату және бір сөзге әртүрлі мағына беру талпыныстары жиі кездеседі. Хайдеггер логика, метафизика, ғылым тарихы және философиясы, тіл, поэзия, технология, грек ойы, математикаға қатысты тақырыптарды қарастырады. Біздің өркениет Хайдеггердің пікірінше болмыстан шығып қалғандай.
Біз болмысты ұмыттық. Хайдегер біздің өміріміз күрделі, жұмбақтың болмыс құпиясының алдында өтіп жатқанын үнемі ескертіп отырды. Бұл құпияны түсіндіру мүмкін емес. Бірақ біз ұзақ және ерінбей, жалықпай пайымдайтын болсақ, оны ұға аламыз. Ойлары феноменология. Хайдегер бастапқыда ұстазы Эдмунд Гуссерльдің көзқарасын ұстанды. Гуссерльдің түсінігінде адам санасының шоғырлана және тазара алатыны соншалық, ол заттарды шын мәнінде қандай болса сондай етіп, яғни түсіндірмелермен немесе тіл қызметімен бұрмаланған күйінде қабылдауға мүмкіндік берді. Осы шоғырлану мен айқындалу үдерісін іске асыру үшін Гуссерль феноменологияны немесе сананы дерексіз, абстрактілі талдауы феноменологиялық анализді ойлап тапты. Хайдегер осы идеяларды дамытты. Феноменология ойлау теориясын ұсынды. Хайдегер одан ары барым болмыс теориясын жасады. Феноменология адам санасының ішкі мазмұнын сипаттады. Хайдегер болса, өмір сүрудің мазмұнын сипаттамақ боп шешті. Бұл болмыстың адамнан мұқият жасырылған құпия үдерісінің тереңіне бойлады. Хайдегер еңбектерінің мәтінін оқу мүмкін емес. Көп адамның, тіпті кәсіби философтардың да ойынша, Хайдегер өз философиясының сырын ұққан тыңдаулы аз адамнан тысқары шыққанын қаламаған, мақсатпен әдейі түсініксіз түрде жазған жоқ па деген сұрақ туындайды. Алайда Хайдегер өзіне дейінгі барлық басқа еуропалық дәстүрде ой толғаған философтардан біршама өзгеше пайымдады. Ойлаудың өзіндік жаңа тәсілін білдіру үшін оған жаңа тіл қажет болды. Себебі ғылыми ойдың толықтығын білдіру үшін қазіргі заманғы ғалымдар үнемі арнайы жаңа ұғымдар ойлап тауып отырады. Бұл кәсіби философтарға арналған тіл. Болмыс. Ежелгі заман философтары болмыс дегенінің не екені туралы сұраққа жауап іздеді. Хайдегердің айтуынша, біздің оған жауап бере алмайтынымыз былай тұрсын. Ең қиыны, біз тіпті ондай сұрақты қоя алмаймыз. Өйткені оның не екенін түсінбейміз де. Ең алдымен мына сұраққа жауап берейік. Болмыс пен бару, бұл арасындағы айырмашылықтар қандай? Дүниеде өмір сүретін барлық нәрсе бар. Кітап, от, орындық, жазу үстелі, көшедегі жел және әрине менің өзім. Енді осы бар объектілер мен олардың не істейтінін арасындағы айырмашылықтарды анықтаймыз. Олар жай ғана өмір сүріп, бар болып отыр. Бүкіл бардың, бар нәрсенің мұнысы әрекет болып көрінеді. Бірақ ол соншалық әрекетте емес, немесе хал секілді сезіледі. Бірақ толық мағынасында хал деп атауға да болмайды. Бұл жоғарыда сипатталғандардың бәріне маңыздырақ, негіздерек бірдене. Бұл болмыс.
Болмыс бар нәрсенің жай ғана бар болуы емес. Болмыс заттардың өмір сүріп отырғанының дерегі. Олардың бар екенін негіздейтін нәрсе. Бірақ біз бас баяғыша болмыстың не екенін білмейміз. Хайдегер, біз болмысты дүниедегі бар нәрсенің алғы шартын барынша мұқият қарастыруға жетелейді. Болмыс дегенде Хайдегер сиқырды таяқшасын сілтеп қалып, бәрін бірден қалықпа келтіретін қарабайыр Құдай ұғымын меңземейді. Хайдегердің айтуынша, біздің әрқайсысымыз әлеуметтік ортаға қамалғанбыз. Әлеуметтік орта үстімізге кигізілген тыныштандырғыш жейдеге ұқсайды. Осымен хабарымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау саламат болыңыздар.